Эфирде жаңалықтар. Өткен жылы қауіпті індет толқыны өлім түгіл өкпеге қимайтын талай асылдарды арамыздан алып кетті. Солардың бірі саналы ғұмырын мәдениет саласының өрістеуіне арнаған алтын асықтай азамат Әшімхан Оспанов еді. Біртуар жанның тағдыр талайы түгесілгенімен артында өшпес мәдени мұра мен өнегелі сы қалды. Шел ауданында ғибратты ғұмыр иесін еске алу кеші ұйымдастырылып, жаңа жинақтың тұсауы кесілді. Шежірелі шиелі топырағы мәдениеті мен озық, түрлі облыстық республикалық деңгейдегі мәртебелі шаралар Аядай ауданында дүркін-дүркін өтіп жататыны белгілі. Соның бел ортасында оқыпты үйлестіріп Әшімхан Оспанов жүретін, орынбасар ұлының орнын басатындар баршылық. Бірақ оның жылы дидары мен ізбасарларына жол көрсетер телегей танымы бәрібір ой сұрап тұр. Мәдениет майталманы жалған дүниемен қош айтысқанына бір жыл болды. Сондықтан оның ұлағатты ісін үлгету мақсатында Әшімхан әлемі атты жаңа жинақ жарық көріп отыр. Кітап негізінен Әшімханның түп-тұқиянынан бастап, бүкіл осы шежіресінен бастадық. Одан кейінгі Әшімханның өмір жолында оның өсуіне, азаматтық қалыптасуына үлес қосқан орта жайлы, оның мектеп оқыған ауылының Нартай мектебі, одан кейін институтта оқып жүргенде Үлкеман мектебі деген бөлімдер, және өмір мектебі деген үш бөлімге топтастырып, бірге қызметтес болған кісілердің естелігін жинақтап кітап етуге ниеттік. Жаңа жинақтың тұсаукесер шарасы еске алу кешіне ұласты. Әшімхан Оспанов шежірелі өлкенің мәдениет саласында 40 жылға жуық уақыт бойы қажырлы еңбек еткен. Жүздеген ауқымды бастамаларға ұйытқы болып, түрлі қызметтік сатылардан өтті. Бірақ ол қандай лауазымда жүрсе де мәдениеттің мызғымас үлгісі бола білді. Айналасын зілсіз ақсилатып, жаңа бастамаларды берекелі ұжыммен бірге атқарған. Басшылық қызметте жүріп, өзі де өрелі өнерін ортаға салып тұратын. Бүгінде асыл азаматтың сол жарқын бейнесі сағынышқа айналды. Өнерде келіп, өнерде өткен адам, бұл кісінің осы мәдениет саласында істеп жүргендегі қызметі ұшан теңіз, ендігі бұл жаңа жобаларға жаны құмар жігіт болатын. Осы бүгінгі айтыс өнерінің қазанында қайнап жүрген Ержан болсын, Мейірбек Сұлтанхан болсын, осы біздің сыр бойындағы мұғаның өзінің кішкентай біздің шелден шыққан айтыс ақындарының өзінің шығуына осы Әшімхан екеуміздің бір ықпалымыз болсын десек артық айтқандық емес. Расында сыр мәдениетінің озық өкілі таланттарды танып, топқа қосып, оларға ағадай ақылшы болған. Ілгердегі өнер майталмандарының шығармаларын топтастыруда да Әшағаның еңбегі ерен. Сондай-ақ шаттық музыкалық және Нартай сазы фольклорлық ән би ансамблінің негізін қалап жетекшілік етті. Өнер жолында жүріп, бүкілодақтық халық шығармашылығы фестивалінің екі дүркін лауреат атанған. Еске алу кешінде жайдарлы жанның осындай еңбектері дәріптеліп, ерекше қырлары айтылды. Пәнінің шырағы өшті. Биыл халқы елінің арқасында бақиының шырағы жанды. Мәңгі бақи шырақ жаға білген, біздің өмірде дара жүрген Әшімханның осындай өмір сүргеніне қуанып тұрмын Гүлзахира. Өмірден кім кетпейді, қырсында кетеді, өмірден кімде кетпейді, абызда өтеді. Бірақ нағыз аңыз өмір қалдырған Әшімханның өмірден өтуі қабырғамызды қайыстырғанмен бүгінгі қайтып келуі бүкіл исі қазақты қуантып отыр. Уақыт өтпелі, жол жетпелі, тірпенденің тіршілік сағаты бір тоқтар ақиқат. Сонда артыңнан тағылымды іс, ұлағатты із қалса ғұмыр дәуреннің босқа өтпегені. Әшімхан орынбасарұлы осы екеуінен де олжалы. Тағылымды тірлігіне ел куә, ал ұлағатты ұрпағы өнер отын өшірмей, әке жолын жалғауға бейіл. Әкенің әрбір тәлімі, тәрбиесі, айтқан ақылдары, өнегесі, тіпті мына өмір жолында болсын, мен сол әкеміздің жолын жалғастырып жүрген өнер жолында болсын, көптеген ақыл айтты, оның құлағымызда мәңгі сақталып жүр. Бірақтан да әттеген ай дейміз ғой, әлі де ақыл айта тұрғанда, әлі де қасымызда бола тұрғанда, әкеміз сияқты болсақ та,
sonun yolunu жүрсек те, sonun тынымсыз еңбегі сол сияқты болсақ та біз үшін үлкен құрмет еді. Әшімхан Оспанов өлшеулі өмірін өнегімен өрген жан, оны бәрі мәдениет мері деп атайтын. Бұл құрғақ көлгірсу емес, ерен ерге берілген шынбаға, ал шындық мәңгі жасайды. Елжас Әбділда, Рамазан Жүсіпбек, Жангелді Әлібаев, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.